Көкшетауда жылу орталығын салатын компания табылмай жатыр. Жобалық құны 280 миллиард теңге тұратын нысанға энергетика министрлігі биыл екі рет тендер жариялаған. Алайда инвесторлар қызығушылық танытпапты. Енді уақыт өтіп кетіп техникалық экономикалық негіздемесін қайта әзірлеу керек. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2021 жылы осы ТЭЦ Көкшетауда ТЭЦ салу жөнінде жұмыстар қарқынды басталған болатын. 2021 жылы ТЭО-ны әкімшілік Ақмола облысының әкімшілігі дайындаған. Қазір енді әрине бағалар өзгеріп жатыр. Сондықтан қазіргі таңда біздің алдымызда тұрған мақсат ол ТЭО-ны қайттан жаңалату, қайттан бағасын есептеу. Аудандық қазандыққа қарап отырған 170 мың көкшетаулық әр қысты әлпірімдеп өткізеді. Ал қаңтар мен наурыз айында жариялаған тендерде жеңімпаз анықталмаған. Енді жаңа техникалық экономикалық негіздемесін әзірлеу үшін тағы да сараптама тағайындалды. Яғни құны 280 миллиард теңге тұратын нысан бұдан да қымбаттайды деген сөз. Ал Көкшетаудың 50 жыл болған ескі қазандығын қыстан шығу үшін әкімдік қыруар қаржы жұмсап, жамап жасқап келеді. Өткен жылы бюджеттен жөндеу жұмысына 2,5 миллиард теңге жұмсаса, биыл 5,5 миллиард теңге қажет дейді. Мы получаем колоссальные убытки. Жыл сайын біз шығынға белшеден батамыз. Қала болса өсіп келеді. Жылуды жеткізу үшін 15-25 гигакалория қосуға тура келеді. Қазір мазут қымбат. Мәселен, өткен жылу маусымда 9 миллиард жұмсалса, тұтынушылардан 4 миллиард 200 миллион теңге ғана қайтты. Осыдан ақ көруге болады. Жылу электр орталығының бізге ауадай қажет екендігін.